Бирөөдү жалсыз өлтүрүү да болгон эмес. Казыр күндө көрүнгөн жас балдардын өзү бирин-бирин атып кетип атат. О кезде сол халифалыкта бирөөдү бирөө өлтүрүү да болгон эмес. Аз болгон өтө. Эмне үчүн десе, өткөнү бир адам бирөөдү өлтүрөтүн болсо, ондон кек алуу шаригатта бар эди. Бирок арабтар ислам келместен алдын осуну осу сөздү мына сөзү менен айтатын эди. Al qutlu anfalil qutl degen. Birodi öltürü öltürdi payda qılıb degen. Biraq İslamda qalay, Quranda qalay aytdı Allah subhanahu wa taala. Lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Sendir üçün kik avda ömür bar, el aql iyeler dedi. Kik avdan qorqıb birodi öltürmey. Qolu kesilüden qorqıb uluq yasamay. Qaran sol Usamat ibn Zayd radhiyallahu anhu ma bir soğusda müşriklerle soğusıp atır. Bir müşrikti endi öltüreyin deyip atır et. Jağı müşrik la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip aytı. Sonda ana kisi menin mına korkkandan aytıp atır bu sözü deyip öltürüp tastadı. Sahabalar peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aldına kelip durup ya Resulullah mına la ilahe illallah degen de öltürüp koydu dedi. La ilahe illallah degen de öltürüp koydu mına dedi. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Usamat ibn Zayd radhiyallahu anhu da özünün en süyüktü Өзін немересінде болған адамды сондай ұрысты. Ақаталта мүслиман. Сен мұсылманды өлтіріп қойдың ғой. Сен мұсылманды өлтіріп қойдың ба? Сен мұсылманды өлтіріп қойдың ғой. Деп қатты айтқан кезінде осы сөз жететін еді сахабаларға. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям қатты ашуланған болса әйелдерін ана тісті бит тазалайтын мисвак деген болады. Сол мисвакпен бит түртіп қойса әйелдер түсінетін қатты ашуланып кеткен. Тоқтайтын. Сахабаларға да осы сөз ауыр болды. Akotalka Müslüman degen söz. Sen Müslümanı öldürüp koydun mu degen. Yani sual inkari, sen Müslümanı öldürüp koydun mu degen. Usamat ibn Zayd radhiyallahu anhuma aytat. Men deydi, osı günge şeyin kâfir bolup, müşrik bolup, bugün İslam'a kelsem et dep kaldım deydi. Sol kılmısımdan deydi. Kılmısımdan ökingenimden deydi. Men bugün gana Müslüman bolsam et dep kaldım deydi. Bir la ilahe illallah deyip soğusup atkan adam la ilahe illallah degen üçin öldürdü. Асирада Иракта соғысып атқан емес, әшейін анау Саид Рамазан Бути деген дүниедегі ең ірі ғалымды мешітінде жарып жіберді ғой. Бұл мұсылмандардың тірлігі ме бұл? Бір ғалымның өлуі бүкіл әлемнің өлуімен тең дейді Пайғамбар сұлы салам. Бір дүниедегі ірі ғалымды. Бұл мәселен кейбір мәселен надандар исламның атын жамылып жүргендер бұлар сол мұсылман ғалымдарын өлтірумен біздің дініміз дамиды дейді. Құран-ы Кәрімде Алла субхана ва тағала хал йаставил ладина яъламуна вал ладина ла яъламун. Білімді адамдар мен білімсіз адамдар барабар ма дейді? Білетін адамдар мен білмейтін адамдар барабар ма дейді? Барабар емес. Жаңа суал инкари деген бұл дұрыс емес деген мағынаны білдіретін сұрақ. Құрметті бауырларымыз, біз енді мына неге азғантай кіріп кетіп қалдық. Бұл не үшін керек десе, қазір күнде кейбір жастарымыз осы Сирияға, Иракқа кетіп қалып жатыр. Бұл ата-анасына біріншіден қайғы қасірет, перзенттеріне біріншіден қайғы қасірет. Өте қайғы қасірет болумен біргелікте бірде бір сауап алып атқан жоқ олар. Осы нәрсеге өте ықтият болуымыз керек. Өйткені Алла субхана ва тағала осындай тыныштық дәуірін беріп атыр ма, бұған шүкіршілік болуымыз керек. Бұған шүкіршілік қылсақ Алла тағала бұдан да жақсы күндерді береді.